Дәл осы өңірдегі Ахмет Байтұрсынұлы ауылы тұрғындарының жеке меншік ірі қарасы бір қожалықтың атына жазылып кеткен. Елдің малын қағаз жүзінде иеленген кәсіпкер 3 жылда 14 миллион теңгеге жуық субсидия алыпты. Бұл қаржы асыл тұқымды мал басын көбейтуге берілген. Алайда елді мекендегі ірі қараның сапалық құрамы өзгермеген сыңайлы. Баяғы жартас сол жартас күйінде қалған ауылдағы мәселені Гүлнұр Мұратқызы тарқатып айтады. Ахмет Байтұрсынұлы ауылындағы жеке қожалық иесі Руслан Жақсынбеков субсидияға өтінім бергенде 200-ден астам сиырының 15-і ғана өзінің атына жасылғанын бірақ білген. Оның жеке меншік малы дерекқорда Махин Қасқыр басқарған қожалыққа тіркелген болып шықты. Махин Қасқыр деген азамат менің сырғамды білмейді ғой. Білмейді. Малымды білмейді. Қандай малы бар екен, қандай сиыр екен. Ол түгел ветврач қана біледі. Сол ветврач алғанда сырғамды берген. Мысалы, иаспен İSJ bir dey bolmasa memleketten hiç kim akşa almaydı. Bular bilmeyim bazığa kirgen қалай кірген білмеймін. Ауыл малын атына жазып алған қожалық иесі 2018-2020 жылдар аралығында 14 миллион теңгеге жуық субсидия алыпты. Кәсіпкер тергеу басталғанда қайтыс болған, ал мал дәрігері еш кінәм жоқ деп отыр. Алайда әлдекімдердің сол кезеңдегі ақпараттық базаның әлсіз тұстарын пайдаланғандығын жасырмады. 18-19-жылдарда сол кезде яс пен ИСЖ сверка жүрмеген тағы малмен бере берген 19-20 кезінде. Ал қазір вот даже возраст келмей қалса да сәйкес келмесе ИСЖ-ді ақмалмен ешқандай не ала алмайды. Қазір ключпен бәрі түгел. Ол кезде сондай бардак болған. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетовтың Жангелдин ауданында өткен есеп беру жиналысында осы мәселе көтерілген. Жеңішінен жалғасқан сыбайлас жемқорлықтың бетін ашуда сұралған. Алайда аудандық полиция бөлімінің бастығы қылмыстық құрамның болмауына байланысты іс қозғалмады деп жауап қатты. Архимед Бекежанұлы Андрекордан беріп жатса, олар қой жер қозғалады ғой. Облыстың әкімі мынандай іс не болған екен, қозғалады ғой. Ол бірақ қозғалса әлі жоқ, әлі шегініп келеді. Кешегі субсидиядан алынған ақшалар тегіс маған қайтарылу керек. Мемлекеттік аудит департаменті Жақсынбековтың 112 бас сиыры үшін қожалық иесі 3 жылда 1 миллион 120 мың теңге субсидия алғанын анықтады. Жалпы мемлекеттің 14 миллион теңгесі жоспар бойынша ауыл тұрғындарының сиырлары мен ангус бұқасынан мал басын асылдандыру жұмысын жүргізуге беріліпті. Алайда Байтұрсынұлы ауылындағы ірі қараның сапалық құрамы еш өзгерген жоқ. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан.